İne turalı angeme. Bul te 80-ci yıllarda ırasında bulgun okuya deşet. Bir ayal jaş kezindele güyüsü kaza olup 4 balasın özü bağıp östürüğü, alardın nan aşı üçün özü hareketlenüğü tura gelet. Agezde ulu balası 11'ge da çıgalek bolçu. Atası tirugezde baldardı eş neseden gemitpey, үй бүлі тірішілігіне тың болшы. Аны ажал алып кеткен соң, бүт түйшік ененің мойнына жүктөлді. Байқұш аял балдарым жақшы тәрбие көрсін деп, бүт күчін жұмшады. Ақша табам деп, күні түні қандай ғана түйшіктен бөді. Күндізі іштесе, түнкісі келіп, үй бүлі үшін тамақ жасачу. Түн жарымда, чарчағандықтан, көзін ұшалап, ұқтап кетіп, анан сар менен тұрып, балдарға тамақ пішіріп, аларды кейінтіп, мектепке ұзатып, анан алардың амандықта келішін, жол қарап күтіп, айтор балдардың қамын көрвелі басып жүрчі. Алардың чырпықтай болып өсіп келе жатқанын көрвелі, ене байқұш, балдардың келечек үчін барына даяр еле. Мезгіл зымырап өте берді. Ене уақтысын, ал күчін, мейнетін, балдарына бүт бойдон арнап, айлар, жылдар зуылдады. Атүгіл балдары бірінен сала бері тірелеп, бой жеткен шақта деле, ене аларға қам көріні ұлантып, білім алуларына, нанта бағуға анан қалса, алар үшін жұмыш тап беріп, алғанымыз балдарының барын үйлен төгі да өзі чұрқады. Уақыт өтіп, аял 60-тың қырына шыққанда, балдары өзіменен өзі болып, ене байқұш жалғыз қалды. Балдар үшін ойқысыз өткірген түндер, тыным білбеген жұмыш, күндізі, түнкісін, ыстықта, суықта балдарым деп түйшік төнгенменен, ошының айынан денсаулығын ашарлап, ақырында бас албай қалды. Балдары бары шоғылып кеңесіп, енесін кезек-кезегіменен қарамай олышты. Мезгіл өткен сайын, анын саламаттығын ачарлап, сүйлей албай тілден да қалды. Келіндер көп ұшырда аға орой сүйліп, анын көңілін мұздатқан, тарынтқан кептерді айтып, қысқасы, ошоның барын ене ішіне жұтып, ішкергенден ішкере берді. Туылғандан үйленгенге чейін, ар бирин асырап баққан 4 баласы чоңойып өз алдынча болып, өздөрүн эле эмес бала чакасын багууга жараган сомодой 4 жигит энени калкалап, бапестеп багуунун ордуна сен кара, мен кара болушуп ортодо түрткүнчүк кыла башташты. Аялдар болсо ого бетер мурдун чүйрүшүп, анын айынан кемпирдин уулдары апасын улам биринікіне бірі алып барып салышып, чырлашуға өтішті. Бір күні енені қару кезегі кечу баласыны қына жеткенде, ал күні аялы менің қошо достарыны қына қонаққа бармақшы болып қалады. Мейманчылықтан қалып қалғысы келбеген бала енесін емне қылуыны білбей башы қатады. Улу ағасына чалып, қонаққа барғаны жатышқанын, ошол себептен бүгін апасын қаруға чамасы жоқ екенін, андықтан кемпірді ағасының үйіне жіберерін айтқанда, ағасы көнбей, егер сен чын еле апамды үйіме жіберші болсаң біліп қой, есікті ашпайм, кезек сенікі өзің қара, дейді. Аға қарабастан, енесі көгім кірген шақта ағасыныкына апасын алып келеді. Есікті көп көчейін қаққылайды, бірок ағасы ашпайды. Енесі ашуланып, апасын есіктің астына таштайды да, апамды алып келіп қойдым, ешіктің жанына қалтырдым, мен кеттім, деп кетіп қалады. Екі баласының бір-бірімен ақылдасқан, ар бір сөзін ене ұғып тұрған еле, барын ойлап, барын естеп, көздерінен моншоқ жас ақты. Байқұш қарған кемпір, қимылдарға алы жоқ еле, сөйлейді албайды, ештеке қыла албай, көзін жал-жылдатып, бүрішіп отыра берді.
eşikti bolsa bürü çıgıp açıp koygon jok. Karıgan ene emne bolup atat, kursağı açpı, çankadıbı, uykusu geldibi, buğa kızgıp koygon jan bolbodu. Tört balasına büt ömürün, uykusuz tündürün, al güçün arnağan ene, oğlunun üyünün eşiginin tüyünde çüködey bolup, çürüşü olturup, baldarın kan tip bakkanın, ar birine kan tip merin bergenin, bağırın, bağırın este oturdu. Anan içinin özünü soru verdi. Men baldarımdın ar birin kanat duday kalkalap, kastarlap, özüm cevesem meyli, özüm giyinbesem meyli de büt ömürümdü uşular garnavadım bile. Kant öyle uşul menin baldarım bolsun. Tünküsün ıylağanda gözümdü uşalap, uykusu varalaş kan çatırdım. Su içem dese su, nan ciyem dese nan berip, kan çalagan tündü uykusuz ötkürdüm. Baldarım kuvansa, özümde bala olup kuvanıp, alar, uğurup kalsa, büt can düğünüm koşa uğurup, sana arkağanımçı. O vakit degen göz açıp cümganca öttü da gitti. Akırında mıntıp jalgız kaldım. Soğukka denem çirgip üşüp, kursağımı açıp, kokoloy başım menen mıntıp özüm olturam. Ojentip taŋ da attı. Erteŋ menen oğlu eşikti açtı. Açtı da eşik tüyündö jürögü soqpoy kalgan, janı asmanga uçup ketken, kaza bolup жерде жаткан апасын көрдү. Оо, бурадарлар, атаны, энени сыйлагыла. Аларды кор кылсаңар, Кудайдын жазасы бул дүйнөдө эле башталышы мүмкүн. Ата менен энеңерге мен керектен чыгып калган турбаймынбы? Ашка жүк болуп калган окшойм деп ыңгайсыз сезимге калышына аларга жол бербегиле. Апаңарга телефон чалгыла. Балким ага бир нерсе өтө керек болуп жаткандыр. Атеңиңерге тез-тез барып тургула. Алар менен чогуу жашагыла. Аларга жылуулук тартуулап көңүл бургула. Мээрим тартуулагыла. Алар силердин көңүл бөлүңөргө муктаж. Аларды таштап салбагыла. Уулдарыңар, кыздарыңар силердин атеңиңерге кандай мамиле кылып жатканыңарды көрүп жатышат. Качандыр бир кезде силер атеңиге кандай мамиледе болсоңор, балдарыңар да так ошондой мамиле кыларын унутпагыла. Курандын Исро сүрөсүнүн 23-чү аятында мынтип айтылган: Атенеге жакшы мамиле кылгыла. Аларга ачууңарды келтирип, уф деп үшкүрүп зиркилдебегиле. Аларга сылык болуп жакшы сөздөрдү сүйлөгүлө.